Таба білу. Әже, бұл қандай өрнек? Бұл ата-бабамыздан келе жатырған өрнек, балам. Бұл біз күзде қойды қырқамыз, содан киіз басамыз, оны мынандай маталарды алып, сонымен ою оямыз, оны мынаған жабыстырып тігеміз, сосын бұл әдемі киіз болады. Оны түс киіз, я болмаса қол текемет деп атайды. Оларды бұрын төсек қылған ата-бабамыз. Төсеген, тұсқа тұтқан, соныменен сол ата-бабамыздан келе жатырған дәстүріміз, жалғасып келе жатырған. Бұны біздер сендерге үйретуіміз керек. Сен осыны үйреніп ал. Сосын сен оны өзіңе кітайларға үйретесің. Сөйтіп-сөйтіп бұл жалғасу керек ата-бабаның дәстүрі. Бірінен біріне өтіп жалғасу керек, Ақтай. Үзіліп қалмау керек. Білдің ба? Сен үйрен, осыны тік сөйтіп.